Ассаламу алейкум, ардақты ағайын. Эфирде бірінші қарағанды телеарнасын ақпараттар қызметті, студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен бүгінгі күннің айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Саран қаласының жұрты қыс басталғалы бері үйлерінде жылын алмай отыр. А по-другому никак, чтобы одеяло было теплое, чтобы все было теплое, вот так вот жильте. Өткен жылдың қорытынсы бойынша Қарағанды облысында 2 миллиардтан астам бюджет қаражаты игерілмей қалған. Мемлекет ақшасын жаратпағандардың тізімінде Қарағанды және Теміртау қалалық әкімдіктері көш бастап тұр. Қазақстандық Геннадий Головкин мен мексикалық Сауль Канело Альварес арасында қарымта кездесудің күні белгіленді. Қос кәсіпқой бокс шеберінің шаршаландағы келесі тартысы 5 мамыр күніне жоспарланып отыр. Саран қаласының жұрты қыс басталғалы бері үйлерінде жылын алмай отыр. Әсіресе қытымыр аяз басталғалы түнде баспанадағы жылу температурасы 3 градусқа дейін төмендеп кеткен екен. Кесірінен халық бір емес, 3 электр пештерін қосуға мәжбүр. А по-другому никак, чтобы одеяло было теплое, чтобы все было теплое, вот так ложимся. И все. Сарандықтар 2 айдан бері үсіп қалмаудың амалын жасаумен әлек, өйткені үйдегі температура бірнеше тоқ жылтқыштарын қосқанның өзінде 10 градусқа әрең жетеді дейді. Баспананың салқындауы балалы отбасылар үшін әсіресе қиын. Балалар үйде тоңады, қалын киіндіргеннің өзінде жаурайды. Үйіміз дала сияқты суық. Әкімшілікке айтасың, бірақ нәтиже жоқ. Біз үйдегі жылу желісін толықтай ауыстырдық. Дегенмен үйдегі температура өзгермеді. Өте суық. Әкімшілікте кінәні жылу қазандығының иесінен іздеңдер деп отыр. Саран қаласының тұрғындары жылу мен қазандық иесінің жартпай отырғанына сенімді. Өйткені қаражатын үнемдеген қожайын ұсақ көмір жағып отыр дейді. Бастысы халық жанымызға мардымсыз жылуға қыруар ақша төлейтініміз батат деп ашулы. Үш бөлмелі пәтер үшін мен жылуға 10 мың теңге төлеймін, бірақ беріп жатқан жылу сапасы бұл ақшаға сай емес. Бұл сұмдық. Саранның шенеуніктері көпқабатты үйлерді жылталмай отырғандарын мойындайды. Дегенмен қолымыз байлаулы дейді. Себебі жүздеген тұрғын үйді жылталмай отырғанда қазандықтардың тозығы жеткені жағдайды одан да ушықтырып отыр дейді. Далада 30 градус суық болған кезде жылу қазандықтары 90 градус жылу беруі тиіс. Біздің қазандықтардың басым бөлігі мұндай жылуды бере алмайды. Бұған құрылғылардың ескіруі әсер етеді. Сарандағы құрылысы сағызша созылған жылыту орталығының іске қашан қосылары белгісіз. Бұны шенеуніктердің өзде дөп басып айталмай отыр. Ал баспаналарында дірдектеп отырған халықтың тоң киіп жан бағудан өзге амалы қалмай тұр. Мирамгүл Салқымбаева, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Өткен жылдың қорытындысы бойынша Қарағанды облысында 2 миллиардтан астам бюджет қаражаты игерілмей қалған. Мемлекет ақшасын жаратпағандардың тізімінде Қарағанды және Теміртау қалалық әкімдіктері көш бастап тұр. Қос шаһардың басшыларына облыс әкімі Ерлан Қошанов тәртіптік жаза қолдану туралы шешім қабылдады. Дүйсенбілік аппарат кеңесінде бюджеттің орындалуы, сондай-ақ кейбір өңірлерді қаржыландыру нәтижелері талқыланды. 2017 жылдың соңында 878 миллион теңге көлемінде мақсатты қаржы игерілмей қалған. Бюджеттік заңнамаға сәйкес іске жаратылмаған аударымдар мемлекетке кері қайтарылуы қажет. Бұл туралы Қарағанды облысы әкімінің бірінші орынбасары Асылбек Дүйсебаев мәлімдеді. Осыған байланысты аймақ басшысы әкімдерге тәртіптік жаза қолдану туралы шешім қабылдады. Жергілікті әкімдер бюджетті уақытылы және толық игермегендіктері үшін жауап беретін болады. Олардың қатарына жергілікті өзін-өзі басқару орындарының басшылары да кіреді. Асылбек Дүйсебаев бюджетті басқару бойынша 10 нәтижелерін барында тілге тиек етті. Атап айтса, жыл қорытындысы бойынша мақсатты қаржыларды игеруде біраз ақша үнемделген. Қосымша 10 көрсеткіш көрсеткенде жылдың соңында облыс бюджетінде 2,2 миллиард теңге үнемделгені белгілі болды. Бұл сома қалалар мен аудандарды алмағанда тек облыс бойынша ғана. Біз жақын арада үнемделген қаржыны тиісті салалар бойынша қайта бөлуді жоспарлап отырмыз.
Биылғы жанашылды Қарағанды облысының 40-тан астам елді мекенінде күтілуде. Енді олар өз бюджеттерін өздері басқаралады. Қарағанды облысында жергілікті өзін-өзі басқару бюджеті 2000-нан астам адам тұратын 47 ауыл мен аудандарда мақылданды. Ағымдағы жылдың 1-ші қаңтарынан бастап облыстың 47 елді мекені өз бюджеттерін бекітті. Көлемі 5,8 миллиард теңгені құрады. Мен зерттеу жүргізуге тапсырма бергем. 1-ші кезекте кадрларды даярлау, әкімдік аудандарда техникалық дайындықтарын, ғаламтор сапасы сондай-ақ қауіптер мен мәселелерді анықтау керек. Аймақтық орталықтың ішінен ең үлкен бюджет Абай ауданына бөлінген. Құрайтын соммасы 508 миллион теңге, ал ең аз ақша 143 миллион теңгеден асады. Ол Ақтоғай ауданына тесілі. Жеке бюджеті жасақталған 47 елді мекенінің 10-ы Бұқаржырау ауданында орналасқан. Жергілікті басқарудың қаржылық дербестігі үшін ауыл бюджетіне 7 салықтық және салықтық емес түсімдер берілді. Аталған қаржы есебінен білім, әлеуметтік көмек, мәдениет, спорт, жол сияқты 19 бағыт бойынша шығындар қаржыландырылады. Сондай-ақ ауылдық лауазымды тұлғалар бюджеттік процесстер тақырыбында курстан өтіп білім жетілдірген. Техникалық тұрғыдан алғанда өңір әкімдіктері барлық қажетті құралдармен қамтамасыз етілді. Ендігі басты сұрақ кадр тапшылығы. Бұл мәселені дипломмен ауылда бағдарламасының көмекімен шешу көзделіп отыр. Облыс әкімі қолжетімді бос жұмыс орындарын тиімді тәсілмен қарастыру шараларын тапсырды. Ажырқын Сейсен, Сергей Высокосов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Сондай-ақ өткен жылы Қарағанды қаласында 228 құдық қақпағы ұрланған. Өкініштісі сол, олардың тек 28-і ғана табылыпты. Ал ағымдағы жылдың алғашқы айы аяқталмай жатып-ақ, 12 құдық қақпақсыз қалған. Күн сайын тексер жүргізетін коммуналды қызмет ұсынушы мекемелерге бұл шығындарды өз есептерінен толтыруға тура келеді. 2017 жылы облыстық ішкі істер департаментіне құдық қақпағын ұрлаудың 93 фактісі тіркеліп, сотқа дейінгі тергеудің бірыңғай тізіміне енгізілген. Аталмыш әрекет үшін қылмыстық жазаны тағайындалатында қарақшыларға кедергі болар емес. Себебі бір шойын қақпақтың құны шамамен 35 мың теңгеге бағаланады. Оңай жолмен ақша табуға ауыз үйреткендер көбіне құдық қақпақтарын түсті металл қабылдаушыларға өткізіп пайда табады. Ал шаһарымызда 66 мыңға жуық шойын құдық барын ескерсек, олардың бүтіндігін бақылау күн тәртібінен түспек емес. Салық кодексіне енгізілген жаңа өзгерістер қаламызда арнайы ұйымдастырылған семинарда талқыланды. Онда ұлттық экономика және қаржы министрлігінің қызметкерлері мен қоғамдық ұйымдардың өкілдері баяндама жасап, жиналғандардың сұрақтарына жауап берді. Көпшіліктің қоғамдық талқысына түсіп жатқан жаңа ережеде заңды тұлғаларға қатысты тексерістердің мерзімін азайту мәселелері қарастырылған. Бұл жаңа кодекс елбасының ұлт жоспары және жолдау шеңберінде жаһандық бәсекеге қабілеттілікті арттыру бағдарламасы аясында ұйымдастырылды. Жаңа заңда мемлекет тарапынан бизнесті әкімшілендіруді оңайлату, несие беруді ынталандыру көзделген. Оған қоса салық консультанттары институты мен аудит және салықтық несиелерді енгізу жоспарланып отыр. Семинарда айтылғандай, бұған дейін кәсіпкерлерге жасалған жеңілдіктер сол бетінде қалдырылды. Налоговый период сохранен тот же, это полугодие. Та же форма налоговой отчетности 910-я. 2018 жылдан бастап заңды тұлғалар мен жеке кәсіпкерлер үшін мекемелердегі төменгі төлемақы 28284 теңге көлемінде есептелмек. Бүгінде салық төлемдері мемлекеттік кірістің 64% құрайды екен. Мемлекеттік кіріс комитетінің мамандары жиынға қатысушыларға салық төлеушілерге салықтық басқару, жер қойнауын пайдаланушыларға салық салу, арнаулы салық режимдерін жетілдіру сияқты бірнеше сұраққа жауап берді. Салық тексерулерін азайту, салық камералды бақылаудың тәуекелді жүйелердің күшіне енгізу, тағы да салық тексеру мерзімдерін шағын кәсіпкерлерге 5 жыл емес 3 жылға қысқарту, осындай жағдайлар жасап отырмыз. Салық кодексіне енген жақсы жаңалықтардың бірі, бұрын кәсіпкер бизнес ашу үшін өңірдегі мемлекеттік кірістер мекемесіне арыз беріп, оны 3 күн күту қажет болатын. Енді оның бәрі алынып тасталып, кәсіпкер тиісті органға тек жұмыс жасап жатқан жайында ескертсе жетіп жатыр. Жаңабек Нар, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы.
Аймағымызда білім беру мекемелерін директорларын оқытуға бағытталған 3 күндік семинар кеңес бастау алды. Жиын барысында белгілі болғандай, соңғы бір жылдың ішінде 2 миллионға жуық балалар мен жасөспірімдер ұлттық сенім телефонына хабарласып көмек алған. Мұндай мәліметтерді елордалық қонақтар, кәмелеттік жасқа толмағандардың өз-өзіне қол жұмсау әрекеттерін алдын алу тренингі кезінде таныстырды. Күн тәртібінде білім беруді цифрландыру, Назарбаев интеллектуалды мектеп тәжірибесін қарастыру, сондай-ақ білім беру саласындағы сыбайлас жемқорлықтың алдын алу сияқты мәселелер талқыланды. Іс-шараны ұйымдастырушылар кәмелетке толмағандардың өз-өзіне қол жұмсау әрекеттерін алдын алу мәселесіне ерекше көңіл бөлді. Айта кету керек, ағымдағы жылдың көктемінде қайғылы жайттардың алдын алу мақсатында Қарағандыда ұлттық сенім телефонының филиалы ашылады. Балалар мен жасөспірімдерге арналған ұлттық телефон байланысының басшысы Ысқақ Құлатай статистикалық деректер туралы әңгімеледі. Статистикалық мәліметтерге сүйенсек, ең көп қоңырау бізге оңтүстік Қазақстан облысынан түсті, 1000-нан астам. Одан кейін екінші орында Алматы қаласы, Алматы облысы, және бесінші орында осы Қарағанды облысы, Қарағанды қаласынан көп түседі. 590 бізге қоңырау түсіп отыр. Күйзелісті жағдайда соғат. Мен 9-шы қабатта тұрмын. Мен өмір сүргім келмейді, маған көмек көрсетіңізші деген сияқты. Осы біздің психологтар, мамандар сол баламен жұмыс жасай арқылы осындай қайғылы жағдайларды алдын алып қалып жатыр. Жалпы білім беретін мектептерде қолайлы ахуалды құруға бағытталған семинарларға 200-ден астам адам қатысты. Семинарға қатысушылар рухани жаңғыру аясында оның ішінде тәрбие және білім атты кіші бағдарламасын іске асырудың маңызы туралы айтты. Батық жалпы білім беретін мектебінің директоры Бағдат Әбдіқұл осы бағдарламаның өзінің мектебінде қалай жүзеге асырып жатқан туралы айтып берді. Рухани жаңғыру аясындағы жүріп жатқан үш бағыт бойынша тәрбие болып өлке тану бізде болып жатырмын. Одан кейін отаным тағдырым, сосын саналы азамат бойынша бізде үлкен жұмыстар жүріп жатыр. Облыстық көлемінде семинар кеңес өтіп жатыр. Семинардың келесі күндерінде қатысушыларға білім беру жүйесіндегі жаңашылдық туралы есептер ұсынылады. Олардың бірі педагогикалық қызметкерлерді аттестациялау болып табылады. Оның өзі екі кезеңнен тұрады. Негізгі пән бойынша және педагогикалық психологиядан емтихан тапсыру арқылы жүзеге аспақ. Оны енгізу ағымдағы оқу жылында жоспарланып отыр. Айдар Дәуренұлы, Айжарқын Сейсен, Жаслан Мақұлбеков, Тастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандыда математика пән мұғалімдеріне арналған семинар өткізілді. Қалалық білім бөлімі ұйымдастырған шарада бастауыш сынып ұстаздарын шеберлігін шыңдау мақсаты көзделген. Семинарға қатысушылар оқушылардың зияткерлік дағдыларын, есеп шығаруға деген қызығушылықтарын арттыру мәселелерін талқылады. 92-ші гимназияда математика біздің айналамызда атты семинар өткізілді. Бұл жоба облыс көлемінде 3 жыл қатарынан жүзеге асырылып келеді. Шараның негізгі мақсаты балалардың логикалық қабілеттерін жетілдіру. 3 жылға арналған математикалық кешенді жобаға қала бойынша 5 мектеп қатысып отыр. Өткізіліп отқан семинар, айтып өткендей облыстық әлеуметтік педагогикалық жобасы аясында өтіп жатыр. Ал бұл жобаның негізгі мақсаты бастауыш сынып оқушыларын математикалық сауаттылықтарын арттыру, функционалдық сауаттылықтарын арттыруға бағытталған бұл іс. Семинарға 55 мектептен 60 мұғалім қатысты. Жиын барысында бастауыш сынып мұғалімдеріне жаңа әдістемелер мен оқушылардың математикалық білімдерін кеңейту жолдары таныстырылды. Оқушының логикалық қабілеттерін дамыту арқылы басқа пәндерге қызығушылығы мен өмірдегі құндылықтарды игеруге ықпал жасайды, дейді ұстаздар. Шара соңында іс тәжірибе алмасу бағдарламасына сәйкес білікті мұғалімдер ашық сабақ өткізді. Жаңабек Нар, Жасұлан Мақұлбеков, Тастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жаңалықтарымызды спорт ақпараттарымен жалғастырамыз. Қазақстандық Геннадий Головкин мен мексикалық Сауль Канело Альварес арасында қарымта кездесудің күні белгіленді. Қос кәсіпқой бокс шеберінің шаршаландағы келесі тартысы 5 мамыр күніне жоспарланып отыр. Айта кету керек, былғары қолғап шеберлерінің алғашқы жұдырық түйістірулері өткен жылдағы ең үздік кездесу болып танылған еді. 17 қыркүйекте өткен бокс кешіндегі жекпе-жек 12 раундқа созылып, қазылар алқасының шешімі бойынша тең аяқталған болатын.
Осылайша Геннадий Головкин орта салмақтағы WBA Super, IBO, WBC және IBF тұжырымдары бойынша әлем чемпион атақтарын сақтап қалды. Қарымта кездесудің күні бекер таңдалмағандығын айта кеткен жөн. 5 мамыр күні мексикалықтардың ең басты ұлттық мерекелерінің бірі Синко де Майо тойланады. Бұл жолы да жерлесіміз өзінің барлық белдіктерін бәске тіксе, Альварес орта салмақтағы Зерин каталымы бойынша чемпиондық атағын бәйгеге тікті. Әзірше қарымта кездесудің қай қалада және қай аренада өтетіні анықталған жоқ. Ал қарағандылық Сарыарқа хоккей клубы қонақта өткізген кездесуде жеңіске жетті. Бұл жолы жерлестеріміз Новокузнецк Металлург командасынан 4-7 есебімен басым түсті. Сарыарқа сапынан Артур Лаута осы ойында хет-трик автор атанды. Кездесуде екі команда да қарымта шабулдармен бастады. Алғаш болып есеп ашу мүмкіндігі айдын иелеріне бұйырды. Бірақ жерлестеріміз бұл есеп көрсеткішін теңестіре білді. Арбитр белгілеген айып соққысын сәтті орындаған Константин Соколов есепті 1-1-ге жеткізді. Осы соғылған шайбаның ізін суытпаған Артур Сарваров екінші мәрте қарсыластың қақпасын бағындырып, таблодағы көрсеткішті 2-1-ге жеткізді. Кездесудің екінші бөлімін Металлург командасы сәтті бастап таблодағы көрсеткішті теңестірді. Бұл соққыға Сарыарқа жігіттері де жауап қайтара білді. Араға 10 минут салып Артур Лаута қарсы қақпаға 3-ші шайбаны соғып есепті 2-3-ке жеткізді. Екінші 20 минуттың аяқталар сәтінде Айрат Зиязов тамаша соққы жасап таблодағы көрсеткішті одан әрі арттырды. Есеп 4-2. Ал шешуші 3-ші кезеңде шайба көптеп соғылды. Алдымен айдын иелері есепті теңестірсе, содан соң арқа жігіттері қатарынан 3 шайба соғып, есеп көрсеткішінен тағы алға шықты. Осылайша 7-4 есебімен жерлестеріміз жеңіске жетті. Барлықтарыңызды жеңіспен құттықтаймын. Менің ойымша бұл жеңіске жігіттер лайықты. Жақсы ойын өрнегін көрсетіп, жеңіске жеткен команда жігіттеріне алғысымды айтам. Сонымен қатар жанкүйерлерге де алғысым шексіз. Сарыарқа хоккей клубы келесі кездесуін 31 қаңтарда сырт айдында өткізеді. Бұл жолы жерлестеріміз ангарлық Ермакпен күш сынасатын болады. Айдар Дәуренұлы, Дастан Шанин, 1 Қарағанды телеарнасы. Ардақты ағайын, бүгінгі арнамызға келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер де бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан таба аласыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүзгенше.